Алматыдағы жаппай тәртіпсіздік барысында қаза болған 20 жасар Мейірхан бітім есімді курсанттың мәйіті үйінде жеткізілді. Ұшақ Ақтау халықаралық әуежайына қонды. Марқұм ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызмет академиясының екінші курсында оқыған болатын. Келесі сюжетте толығырақ. Ақтау халықаралық әуежайына ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызмет академиясының 20 жасар курсантының мәйіті әскери ұшақпен жеткізілді. Бортты қарсы алуға облыс басшылығы, әскери қызметшілер мен марқұм Мейірхан бітімнің туысқандары мен достары жиналды. От имени пограничной службы марқұмның туысқандарына қайғырып көңіл айтамын. Президенттің бұйрығымен отанын қорғау барысында қаза болған барлық әскерилер ордендермен марапатталады. Мейірхан бітім көппалалы отбасынан шыққан. Сынып жетекшісінің айтуынша, 20 жасар Мейірхан жастайынан мемлекеттік шекараны қорғауға уәде етіп өз сөзінде тұрды. Өте сабырлы, салмақты, нағыз әскери маман болатын, болашақтан үміт күтіп отқан баламыздың бірі. Апаймен қалайды военныйға түсем, осы военныйды оқим, елімнің патриотымын деп үнемі қасымда айтып жүретін. Апай, саспаңыз, қорқпаңыз, барлығы жақсы болады деп, өкінішті осындай қара-қаралы қабар дестіп. Марқұммен қоштасу рәсіміне 500-ден астам адам қатысты. Жиналған қауым қайғыдан қан жұтып көздеріне жас алды. Айта кетелік, террористердің шабуылы кезінде курсант академияның шаруашылық блогын күзеткен. Алматыда бүлік шығарушылардың сойқанында ауыр жарақат алған азаматтың отбасы осылайша қапыда қара жамылып қалды. Айдана Мәуленқызы, Мұқағали Нұрдәулетов, Рустам Чумашев, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстаудан.